Мектепке дейінгі білім беру сапасын түбегейлі жақсарту қажет. Білім және ғылым министрлігі әкімдіктермен бірлесіп, осы жылы жол картасын әзірлеу маңызды. Бұл салада біліктілік талаптарын, оқыту әдісін, тәрбиешілердің және балабақшадағы басқа да қызметкерлердің еңбегіне ақы төлеу жүйесін қайта қарау қажет. Білім алудың қол жетімділігін арттыру мақсатында оқушыларға орын жетіспеушілік, мектептердің үш ауысымда оқыту сынды проблемалары мейлінше сезіліп отырған өңірлер үшін үкіметке 2019-2021 жылдарға арналған бюджеттен қосымша 50 миллиард теңге қарастыруды тапсырамын.